15-ші сәуірден бастап кең ауқымды киік акциясы жүргізілмек. Науқан аясында сала мамандары бір ай бойына киік аңдарының өріс аудару жолдарын күзететін болады. Айта кету керек, елімізде тұяқты аңның бұл түрін аулауға 2023 жылға дейін тыйым салынған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 307 және 339 баптарына жазалау санкциялары қатаңдатылды. Бұл санкцияларға қазіргі таңда бір бас сирке киіктің заңсыз алу салдарынан 6.891.750 теңге және де ұрғашы киікке немесе оның төліне аң алу салдарынан 4.824.225 теңге шығын есептеледі. Қазіргі таңда киік аулауға 2023 жылға дейін мораторий, яғни қатаң тыйым салынған, ғылыми мақсаттардан басқа. Киік акциясы ағымдағы жылдың 15-ші сәуірден 15-ші мамырға дейін жүргізіледі.